Биыл Қазақ-Қытай арасындағы өзара ынтымақтастық жаңа деңгейге көтерілді. Әсіресе екеуара әріптестік индустриалды инновациялық салада нығая түсті. Бейжіңде өткен Қазақстанның Қытайдағы достары клубының отырысына қатысушылар осылай деді. Бұл клуб биыл қараша айында құрылған болатын. Жиналғандар осындай алмағайып заманда, яғни әлемді дағдарыс шайлаған тұста елбасының нұрлы жол бағдарламасы мен Қытай төрағасының жібек жолы экономикалық белдеуі өзара үйлесті деді. Бұл отырыста сарапшылар Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы жолдауын да талқылады. Осылайша биыл Қазақстан мен Қытай арасында әртүрлі салада 150 келісімге қол қойылған. Оның ішінде экономикалық бағытта 65 миллиард доллардың 129 құжаты бар. Біріншіден жолдау әлемдегі сыртқы және елдегі ішкі жағдайды сараптай отырып жасалған. Екіншіден нақты дағдарысты еңсеру бағыттары көрсетілген стратегиялық маңызды құжат. Сіздерде көреген президент және 2008 жылғы экономикалық дағдарысты еңсерген тәжірибе де бар. Биылғы жолдау халықаралық және ішкі жағдайға сүйене отырып жасалды. Президенттеріңіз дағдарысты еңсеруге деген нақты шараларды айқындап берді. Мен Қазақстанның келер жылы да көп жетістіктерге жететініне сенемін.